Сәлеметсіздер, қадірмен көрермендер, сіздер IT Service KZ каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон, ол Samsung G7-2016. Келген мәселесі телефон Google аккаунт болғанын құлданып қалған, және мен жерде далайдар келесі бетке бізді өткізбейді. Password-жен аккаунт деп құлданып қалған. Егер сіздер ішінде жазған Google аккаунттарыңызбен логин паролін білмейтін болсаңыздар, онда үй жағдайында бұл бұғатты өз қолдарыңызбен қалай шығаруға болатындығын сіздер осы видеодан көретін боласыздар. Бұл телефонға байланысты біз видеоны негізінде түсіргенбіз, бірақ ол кезде телефонда Android версиясы 7-ші Android болатын, а мұнда 8-ші Android. Және бұнда біз жаңа тәсілді көрсетпекшіміз, Google аккаунт болғанын шығаратын. Енді біз нәжерден артқа қайтамыз да, телефондарыңызды Wi-Fi желісін сіздер міндетті түрде қосып алуларыңыз керек, кішкене дайындық. Одан кейін біз талбық функциясын қосып көрсек осы жерден қазір. Сіздерге көрсету үшін ол. Мінекі қосылып тұр бізді. Енді ағылшынша L әрпін сызамызды экранның бетінде тездетіп. Және ол жерде настройка талбекті таңдап, алдыңғы видеодағы сабақтарда біз. Талбекпен біз ең асты төменіне түсіп, ол жерден Spark Wolf деген кіріп кететінбіз. Бірақ мұнда қарасаңыздар, Spark Wolf деген жоқ. Себебі версия талбек 7.2-ді. 7.2 деп тұр, қарасаңыздар. Версия 7.2. Сондықтан мұнда талбек функциясымен жұмыс жасай алмаймыз. Талбекті біз өшіре салсақ. Енді бізге керек болатыны сим карта керек болады. Алдыңғы басқа видеоларымыздағы, бірақ мұнда басқаша тәсіл қолданамыз. Пин код сұрайтын сим картаны біз салып қоямыз телефонға, одан кейін телефонды сіздер бір рет өшіріп қосасыздар. Біз егер одан қазір сим картаны алатын болсақ, біз батарейканы алуымыз керек. Бірақ сондықтан сим картасы ішінде тұрады. Біз телефонды өшіріп қосамыз. Қазір телефон қосылған соң жалғастырсақ, уақыттарыңызды сіздердің үнемдеу үшін кішкене. Мінекі қазір телефон қосылып жатыр. Сіздер пин-код сұрайтын мінекі мына, видите пин-код разблокировка сим карты дейді. Осылай пин-код сұрайтын сим картаны саласыздар телефонға. Одан кейін осылай телефон салған соң, егер сұрамай жатса, телефонды бір өшіріп қосасыздар. Одан кейін сіздерді осылай терезе шығу керек осындай болып, телефонның бетінде. Видите пин-код разблокировка сим карты деп. Одан кейін біз сим картадағы дұрыс пин-кодты жазамыз. Яғни ол менің жағдайымда Tele2 номері. Қазақстан бойынша енді Tele2 номерінде, бүкіл Tele2 номерінде 4-0 дұрыс пин-код болады. Пин-кодты тереміз 4-0-ді. Енді біз OK-ді басамыз, бірақ бас-бастан алып сіздерге түсіндіріп кетейік. OK-ді басқан кезде біз өшіріп қосу кнопкасын тездетіп 3 рет басуымыз керек. 1-2-3, 1-2-3 деген сияқты. OK-ді басамыз, 1-2-3-ті тездетіп басамыз. Сонда бізде телефонның беті құлтанған күйінде қалады. Мұнда Android версиясы 8. 7-ші Android-тарда ол олай болмайды. Мінекі қараңыздар, келіңіздер байқаймыз. OK-ді бастық. 1-2-3. Мінекі қараңыздар, көріңіздер ба? Бізді 1-2-3-ті басасыздар. Беті құлтанып өшеді. Сол кезде құлтанып тұрған кезде бір рет бассаңыздар, мына жерде выход не будет полным деп шығып тұрады. Егер сіздерде ол шықпай қалса, қайтадан ашылып кетсе, бұл айтқанда, телефон қазір ашылып кететін болса, бағана бетінде Google аккаунт сұрап тұр, Wi-Fi-ға қосыл деп тұратын болса, онда сіздер телефонды бір рет өшіріп қосасыздар қайтадан. Яғни осы, айтқанда осы команданы шығарғанға дейін сіздер өшіріп қосып, телефонды жаңағыдай пин-кодты теріп, өшіріп қосуды басып, біздің істегенімізді істеп отырасыздар. Яғни осы выход не выполнен деген хабарландыру шыққанға дейін. Енді кәдімгі недегідей қарапайым, әргіздегідей, әрдайымғыдай, байтықанда әрдайымғыдай, выход не выполнен деген ақты болайын, оңнан солға кішіне жылжытамыз. Солдан оңға қарай дейміз. Әне бізге ана қоңыраушаның ескертінікен ашылды. Қоңыраушаға басамыз. Параметр UV-дім лене дегенге басасыздар. Одан кейін дополнительне жоғары оң жақта. Енді мәрі біздікі негізінде 100%. Ең төменіне түсеміз, дополнительный настройка дегеннің, ол жерден YouTube-қа кіреміз. YouTube-тің ең төменіне түсесіздер, параметр уведомлен о приложении. О приложении, политика конфиденциальности Google, не болмаса, условия использования YouTube дегенге басамыз. Енді мына жоғары жаққа біз адрес жазатын жерге, ad.rom деп сайттың атын жазамыз. ad.rom bypass. Адром деп біз жазғанық, адром байпас шыға қойды, адром байпасыға басамыз. Одан кейін байпас Google аккаунт 2019 адром деген таңдайсыздар. Енді ол интернеттің жұмыс жасауына да дұрыс болмай қалып жатқан сияқты. Енді адромның ішінде бізге екі файл керек болады. Ол Android 8 Gamma APK,
Осыны таңдаймыз. Загрузит. Мы жерден X басамыз. Ода екен FFP Bypass APK дегенді. Загрузит. Начало загрузка. Енді закладка дегенге басамыз. Журнал. Журнал загрузок. Екі бізде екі файл жүктеліп жатыр. Енді бізде интернет әрдайымғадай мұқта жұмыс жасап жатқан жоқ. Сондықтан осы жүктелген соң видеоны жалғастырсақ, сіздердің уақыттарыңызды үнемдеу үшін. Ал сіздер де осылай екі файлдың жүктелгенін күтесіздер. Мінекей жүктеліп болды. Енді біз Android 8 GAM APK дегенге басамыз. Сонда екен настройки, разрешитель этого источник деген қосасыздар. Артқа қайтамыз. Установить. Бұл жерде готово. Одан кейін FFP Bypass APK дегенді орнатасыздар. Установить. Бұл жерде открыть. Жоғары оң жақта үш нүктені басасыздар. Вход в браузер. Окей. Енді мына жерге кәдімгі қолданыста жүрген өздеріңіздің басқа Google аккаунттарыңыз жазасыздар. Телефонда ескі Google аккаунт емес. Кәдімгі бар аккаунтты жазасыздар былай айтқанда. Пароль мен логин білетін. Мінекей аккаунт жазылды. Далее деген басасыздар. Одан кейін парольді. Мен өзімнің паролімді сіздерге көрсете алмаймын. Мінекей пароль жазылған соң вайти деген басасыздар. Ол бізді загрузкаға қайтадан лақтырады. Енді осы тұрған күйінде телефонда бір рет өшіріп қосамыз. Осылай жасасақ дұрысырақ болады. Өйткені біз артқа қайтып кейін далее десек, ол выход не выполнен деп сұрап қалуы мүмкін. Сондықтан бір өшіріп қосқан дұрыс. Қазір телефон толықтай қосылған соң жалғастырсақ, сіздердің уақыттарыңызды үнемдеу үшін. Мінекей телефон қосылды, енді пин кодты қайтадан сұрайды бізден номер. Біз 40 тереміз, окей. Ашылды мінекей. Енді бастапқы баптаудың барлығын өтіп шығамыз. Далее. Я прочел все дегенді басасыздар, егер сіздерді өткізбей жатса. Аккаунт добавлен шықты мінекей, қараңыздар. Далее. Енді жаңа тәсіл бұл. Android 8-ден 9-лардан айтқанда сол Android версияларына жүреді. Далее. 7-ші Android-қа болмайды. 7-ші Android-та оған байланысты видеолар түсіргеміз. Не сейчас бұл жерде? Всегда пропускать. Яғни барлығынан пропустит, далее пропустит қолып өткізесіздер, не сейчас деген сияқты таңдап. Далее бұл жерде. Еще. Принять. Далее. Окей. Екен. Samsung аккаунттан өтіп кетеміз мұнда. Пропустить. Готово. Телефон готов к работе дейді. Мінекей. Біз осылайша G7-2016 жылғы телефон Android версиясы 8. Толықты Google аккаунт болатынан шығардық. Енді настройканың төменіне төбетін түсіреміз. Настройкаға кіреміз. Сведение о телефоне. Сведение о ПО. Мінекей, версия Android 8.1. Уровень безопасности Android 1 май 2019 екен. Ең соңғы болса керек бұл. Жаңарған. Яғни айта кететін, телефонда загрузчик версиясы байтқанда 6 екен. U6. Оларда U5 болатын 7-ші Android-ті. Енді біз общий настройкаға кіреміз. Ол жерден сброс деген таңдайсыздар. Сброс данных. Сбросить. Удалить все деген таңдап. Телефонның настройкасының ішінде бір форматта жібереміз телефон. Сонда телефон келесіде қосылғаныңызды тап-таза жаңадан сіз магазиннен сатып алған сияқты жаңа болып қосылатын болады. Ол кезде де бастапқы баптаудың бәрін қайтадан өтіп шығасыздар. Бірақ ол кезде ешқандай номер керек емес, интернет керек емес, вайфайға қосудың қажеті жоқ телефонды. Далее пропустить қылып өткізсеңіздер болды. Солайша сіз жұмыс үстеліне, яғни рабочий стол болып тұрған неге экранға келетін болса жаңағыдай. Телефон готов к работе деген сияқты. Сонымен егер видео сіздерге пайдалы болған болса, ұнаған болса, лайк басып видеоға, каналға тіркеліңіздер, сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Біз оған міндетті түрде жауап беретін боламыз. Сіздердің біздің каналға тіркелгендеріңіз ол біз үшін өте үлкен бір жетістік. Алдағы уақыттарда бізде көптеген қызықты мәліметтер, көптеген қызықты осындай видеолар күтуде. Сондықтан каналға тіркеліңіздер. Болашақта, келешекте алдымыздағы қызықты осындай видео сабақтарда жіберіп алмау үшін. Сау, сәлеметте болыңыздар.